Екібасыз әкімі Аян Бейсекеннің қатысуымен өткен 90 сайынғы жиында Шідерті кентінің тұрғындары әлеуметтік нысандарды жылумен қамту мәселесін басты проблемалардың бірі ретінде анықтады. Тұрғындардың айтуынша, қыста балабақша бөлмелеріндегі температура 18 градустан аспайды. Былтыр қыс айында балабақшадағы бөлмелердегі температура 18 градустан аспады, яғни қыс бойы ата-аналар балаларын бақшадан шығарып алып үйде отыруға тура келді. Себебі бұл мекемеде өте суық. Котельная, я вам сказал, что вопрос не решит здесь. Его, конечно, можно поставить, но он вам вопрос не решит, потому что... Тағы қазандық орнату бұл мәселені шешпейді. Әрине қоюға болатын еді қазандықта. Бірақ бұнымен мәселе шешілмесе оның не керегі бар? Ішкі желілерді жаңарту жұмыстарымен айналысу керек. Уақыт әлі де бар. Сондықтан балабақшаға барып, қандай күйде екенін көру керек. Содан кейін барып, мәселе шешіледі. Сондай-ақ тұрғындар апатты жағдайдағы баспана, төмен жалақы және абаттандыру мәселелеріне қатысты түйткілді тақырыптарды көтерді. Барлық сұрақтар әкімнің бақылауына алынды. Тұрғындармен кездескеннен кейін әкім әлеуметтік нысандарды өз аралап шықты. Қызметкерлермен әңгімелесті. Белгілі болғандай жылумен қамту мәселесі басқа да мекемелерде де бар. На следующий год мы подавали вообще заявку на новое это здание. Там раз какое-то управление. По строительству? Да. А что они хотят здесь сидеть? Это 70-х годов, но он вроде как предложил вариант, что реконструкция. Тут, видите, если будет реконструкция, он как, что будет оборудование, он будет как оборудование уже, как с ремонтом. Когда ему руководит управление здравоохранения, подготовьте письмо перед тем, как разрабатывать проектно-сметную документацию на реконструкцию, необходимо провести здесь теплоаудит. Екібасыз басшысы сондай-ақ мектепте полиция бөлімінде де болып, даңқ ескерткішінің қайта жөндеу жұмыстарымен танысты. Барлық мәселелер бойынша жауапты қызметтерге тапсырмалар берілді.